Отандастар қоры және зерделі ақыл ой дамыту орталығы ұсынып отқан қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы, бүгін біз сіздермен жаңа тақырып өтеміз. Сабағымыздың тақырыбын жазып алыңыздар. Мен мұғаліммін, біз оқушымыз. Қолдарыңызға қалам дәптерлеріңізді алып, бүгінгі тақырыпты жазып алыңыздар. Яғни бір сөзбен айтқанда бүгінгі тақырыбымыз, сабағымыздың тақырыбы жіктеу есімдігі. Жіктеу есімдігі белгілі бір затқа, болмаса адамға қатысты жақтық ұғыммен байланысқан сөздер болып табылады. Мысалы, мен, сен, сіз, ол. Жекеше түрде айтылады, өткені мен бір ғана адамға қатысты айтылып отыр. Біз, сендер, сіздер, олар көпше түрі. Яғни бұл жерде бір ғана адам емес, бірнеше адамға байланысты қатысты айтылып отыр. Мен айтушы жақ, сөйлеуші жақ. Біз айтушылармыз, яғни сөйлеушілеріміз. Сонымен жіктеу есімдігі мен, сен, сіз, ол бұл жекеше түрде, және біз, сендер, сіздер, олар көпше түрде айтылатын жіктеу есімдіктері. Бүгінгі сабағымызда біз сіздермен мен жекеше түрін жіктеу есімдігін, сонымен бірге жіктеу есімдігінің біз көпше түрін өтетін боламыз. Жазып алыңыздар. Мен сөзінің жекеше мағынада басқа сөздермен байланысы. Яғни жіктеу есімдігі, мен жіктеу есімдігі басқа сөздермен байланысу үшін жалғанатын қосымшалар қандай екен? Ман, мен, бан, бен, және пан, пен. Жеке-жеке тоқталып кетейін. Мен жалғауы жуан сөзден кейін жалғанады. Мысалы, мен әншімін. Ал мын жалғауы жуан сөзден кейін жалғанады. Мен балықшымын. Мін жалғауы жіңішке сөзден кейін жалғанады. Мын жалғауы жуан сөзден кейін жалғанады. Дауысты дыбыстан кейін мын, мін жалғауы жалғанады. Иә. Қайталап оқимыз. Тамаша. Және келесі екінші сөзді оқи ғой. Мен әншімін. Мен әншімін. Тамаша, жарайсың. Сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі жалғау. Бан және бен. Бұл сөздерді жазып аламыз. Мысалы, мен әуезбін. Әуез. Иә. Әуезбін. Иә. Бұл жердегі әуез сөзі жіңішке сөз болғандықтан жіңішке бін жалғауы жалғанады. Ұстаз сөзі жуан сөз болғандықтан жуан бін жалғауы жалғанады. Мен әуезбін, мен ұстазбын. Тамаша. Ал мен бірге жаңағы сөздерді қайталайық. Мен әншімін. Мен әншімін. Мен балықшымын. Мен балықшымын. Иә.
Келесі. Мен әуезбін. Мен ұстазбын. Тамаша, жарайсың. Келесі. Пын және пін жалғаулары. Тақтаға назар аударыңыздар. Қатаң дауыссыз дыбыстан кейін қатаң пын пін жалғанады. Екінші, ескеретін жағдай. Жіңішке сөзден кейін пін жалғауы жалғанады. Жуан сөзден кейін пын жалғауы жалғанады. Мен бірге қайталаймыз. Мен студентпін. Мен студентпін. Дұрыс. Жақсы. Мен қазақпын. Мен қазақпын. Бұл жіктеу есімдігі. Бірінші жақ және жекеше түрде, яғни жалғыз бір ғана адамға байланысты айтылып отыр. Жазып алыңыздар. Мен студентпін. Студент пын п п. Я. Мен қазақпын. Мен қазақпын. Жақсы, тамаша. Келесі. Мен үлгісінде айтып көріңіз. Мысалы, мен оқушымын. Сіздерге сөздер беріліп отыр. Осы сөздерге жіктеу есімдігінде бірінші жақта жалғау, қосымша жалғау айтуымыз керек. Айдана ханым, экранда берілген сөзге жіктеу есімдігін жалғаңызшы. Қосымшасын. Мен студент пін. Дұрыс. Мен студентпін. Ер жан балақай. Келесі сөз. Мен оқушымын. Тамаша. Расул Мырза, келесі сөз. Оқыңыз. Мен әншімін. Мен әншімін. Тамаша. Келесі сөзді. Айнұр ханым оқиды. Айнұр ханым, келесі сөзді оқыңыз. Мен ұшқышпын. Мен ұшқышпын. Тамаша. Келесі сөзді. Айнаш ханым. Айнаш ханым, келесі сөзді оқыңыз. Мен сәбимін. Мен сәбимін. Ал енді мен бірге қайталаңыздар. Мен студентпін. Мен студентпін. Мен оқушымын. Мен Мен әншімін. Мен Мен ұшқышпын. Ұшқышпын болады. Пын, пын. Мен ұшқышпын. Тағы бір рет айтамыз. Мен ұшқышпын. Жақсы. Келесі. Мен сәбимін. Мен сәбимін. Тамаша. Ар қарай осы тапсырманы жалғастырамыз. Шырын ханым, келесі сөзді оқимыз. Шырын ханым. Мен қазақпын. Мен қазақпын. П болады. Пын. Мен қазақпын. Келесі. Мен
Балданай ханым. Мен дәрігермін. Мен дәрігермін. Дұрыс, тамаша. Келесі Айдана ханым. Айдана ханым, келесі сөзді оқыңыз. Мен ұстаз бын б я б бын жалғау жалғанады. Келесі Ержан балақай. Көзетшімін. Тамаша. Келесі Назираш ханым. Мен құрылышымын. Дұрыс. Енді менімен бірге қайталаңыздар. Мен қазақпын. Мен қазақпын. Мен дәрігермін. Мен дәрігермін. Мен ұстазбын. Мен ұстазбын. Ұстазбын. Иә, тамаша. Мен күзетшімін. Мен күзетшімін. Күзетшімін. Дұрыс. Мен құрылысшымын. Мен құрылысшы. Тамаша. Жарайсың. Енді біз сіздермен жаңа мен жекеше түрін өттік. Енді сіздермен бірге көпше түрін өтеміз. Біз көпше түрде айтылады. Мысал үшін бір адам емес, бірнеше адамға байланысты болады. Біз сөзінің көпше мағынада басқа сөздермен байланысуы. Қандай қосымшалар жалғанады екен көпше түрде? Бірінші жақта мыз, міз, біз, біз және пыз, біз. Міз жалғауы жуан сөзден, жіңішке сөзден кейін жалғанады, кешіріңіздер. Мыз жалғауы жуан сөзден кейін жалғанады. Мысалы, біз әншіміз. Біз әншіміз. Жуан сөз, біз балықшымыз. Балықшымыз. Мыз, міз жалғауы дауысты дыбыстан кейін жалғанып тұр. Әнші сөзіндегі і дауысты дыбысы, ші сөзі. Қараңыздар, назар аударыңыздар. Әнші сөзіндегі соңғы буын ші буыны і дауысты дыбысына аяқталып отыр. Сондықтан мыз, міз жалғауы жалғанады. Балықшы сөзіндегі ы дауысты дыбыс. Тамаша. Жазып аламыз осы сөздерді. Келесі біз және біз жалғаулары. Кешіріңіздер, микрофондарыңызды өшіріп қойсаңыздар. Микрофондарыңызды өшіріп қойыңыздар. Сіздер бізге кедергі жасап жатсыздар. Біз, біз жалғаулары қандай сөздерге қосылады екен? Мысалы, біз егізбіз. Сонымен бірге, біз ұстазбыз. Біз және біз жалғаулары ұяң, з, ж және үнді ән, әм, ән, ың дауысыз дыбыстарынан кейін жалғанады. Менімен бірге қайталаймыз. Біз егізбіз. Біз ұстазбыз. Жақсы. Жазып алыңыздар осы сөздерді.
Тағы қандай сөздер білесіздер? Мысал келтіре аласыздар. Біз жалғаулары қосылғатын осындай сөздерге. Жақсы, сабақ барысында ойлана жатарсыздар. Келесі, біз және біз. Біз жалғаулары. Мысалы, біз студентпіз. Біз қазақпыз. Біз және біз жалғаулары қатаң дауыссыз дыбыс сөздерінің соңғы дауыссыз дыбыстары қатаң дауыссыз дыбысқа аяқталса, осы жалғаулар жалғанады. Студент сөзіндегі т қатаң, біз жалғауы жалғанады. П қатаң. Біз қазақпыз сөзіндегі Q қатаң, піз жалғауы қатаңнан басталып тұр. П қатаң дауыссыз болып келеді. Сонымен бірге, студент сөзі жіңішке сөз, ал қазақ сөзі жуан буынды сөз болып табылады. Біз студентпіз, біз қазақпыз. Тамаша. Біз студентпіз, біз қазақпыз. Біз студентпіз, біз қазақпыз. Иә. Бәріңіз біртіндеп оқыңыздар. Біз студентпіз. Біз студентпіз. Біз қазақпыз. Біз қазақпыз. Біз қазақпыз. Қазақпыз. Жақсы. Келесі. Осы тапсырманы әрі қарай жалғастырамыз. Келесі оқиды. Сара ханым. Сара ханым, келесі сөзді оқыңыз, тапсырманы орындаңыз келесі. Біз әншіміз. Міз. Аяқ жағын дұрыстап, дауысыңыз шығарып айтыңыз, я, жақсы, тамаша. Келесі. Біз әншіміз. Міз, я. Келесі екранда берілген. Суретке назар аударыңыздар, сонымен бірге сөзге назар аударыңыздар. Біз ұстазбыз. Біз ұстазбыз. Біз, дұрыс айтасыз. Біз ұстазбыз. Біз. Жуан айтылады. Неге сен көп адам тұр? Иә. Көп адам және сонымен бірге жуан сөз, иә? Жуан сөз, жуан қосымша жалғанады. Тамаша. Келесі. Айдана ханым. Айдана ханым, келесі сөзді оқыңызшы. Біз оқушы. Біз оқушы. Мыз болады, я, мыз. Дауысы дыбысқа аяқталып тұр. Біз оқушымыз. Келесі. Расул Мырза. Біз оқушымыз. Мыз. Жақсылап ойланыңыз. Біз оқушымыз. Біз ұшқыш пыз болады. Ұшқыш пыз болады. Иә, біріншіден көп, екіншіден қараңыздар. Ұшқыш сөзін алайық.
Ұшқышпыз. Міне. Міне, сіздер неге назар аударасыздар? Ұшқыш сөзі ш қатаң дауыссыз дыбысқа аяқталып отыр. Біз сіздермен өткен сабақтарда дауысты және дауыссыз дыбыстарды өтіп кеттік. Соның ішінде дауыссыз дыбыстар үшке бөлінеді. Есімізге түсірейікші. Қандай-қандай екен? Яң, үнді, және қатаң. Міне, ш дауыссыз дыбысы қатаң болып келеді. Сондықтан пыз жалғауы қатаңнан басталады. Қатаң сөзге, қатаң дауыссыз дыбысқа қатаңнан басталатын қосымша жалғанады. Ұшқыш пыз болады. Біз ұшқыш пыз. Ұшқыш пыз. Ал енді қайталаймыз. Біз әншіміз. Біз әншіміз. Барлығыңыз айтып көріңіздер. Біз әншіміз. Біз әншіміз. Біз ұстазбыз. Біз ұстазбыз. Біз оқушымыз. Біз ұшқышпыз. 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 Осы сөздер жазып алыңыздар. Жақсы. Тамаша, жарайсың, балақай. Жаз болсақ, сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Тура осындай тапсырма, келесі сөзбен. Қосымша жалға байтамыз. Көпше түрде. Қалай болады құрылысшы сөзі? Біз құрылысшымыз болады. Дұрыс. Келесі. Сөзді. Айнаш ханым оқиды келесі сөзді. Көпше түрде айтамыз, көпше түрде. Біз өткені, егер мен болса, онда сіз айтасыз, мен дәрігермін дейсіз. Ал бұл жерде көпше түрде айтылып отыр. Сондықтан қалай болады? Дұрыс, біз дәрігерміз. Тамаша. Еріміз. Иә. Осы сөздер жазып алыңыздар. Оқиымыз бірге, дауыстап. Біз құрылысшымыз. Біз құрылысшымыз. Біз дәрігерміз. Біз дәрігерміз. Жақсы. Мыз, міз жалғауы жалғанатындай тағы қандай мысал келтіре аламыз? Біз әншіміз деп айталамыз тағы да. Оқушымыз. Тамаша. Сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Сіздерге бірнеше сөздер беріліп отыр. Бұл жерде жіктеу есімдігінің қосымшалары жалғанып отыр. Сіздер енді көпше түрде
қайсы көпше түрде, қайсы жекеше түрде айтылатын айтуыңыз керек. Мен және біз жіктеу есімдіктері қай сөздің алдында тұрады? Дәрігеріміз сөзінің алдында. Біз есімдігі тұрады, я? Біз жіктеу есімдігі тұрады. Көпше түрде айтылып отыр, я? Бұл көпше түрде және бірінші жақта тұр. Келесі, тігіншіміз. Қайсы? Ол да біз болады. Я, ол да көпше түрде айтылып отыр. Көпше түрде біз тігіншіміз. Келесі, оқушымын. Мен оқушымын. Жекеше түрде. Және мен ұста. Мен ұстамын. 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 Келесі сөз, қазақпыз. Біз қазақпыз. Келесі сөз, ұстазбын. Жекеше түрде, жекеше түрде, жіктеу есімдігі жекеше түрде болады. Мен ұстазбын. Заңгермін сөзіне. Мен жіктеу есімдігі қойылады алдына. Мен заңгермін. Жекеше түрде бірінші жақта айтылып отыр. Біз ұшқышпыз. Көпше түрде айтылып отыр, я? Көпше түрде айтылып отыр. Енді бірге қайталаймыз. Біз дәрігерміз. Біз тігіншіміз. Мен оқушымын. Мен оқушымын. Мен ұстамын. Мен оқушым. Біз қазақпыз. Я, дұрыс. Мен ұстамын. Ұстазбын, кешіріңіздер. Мен ұстазбын. Мен заңгермін. Мен заңгермін. Біз ұшқышпыз. Ұшқышпыз. Пыз. Яғни, мен. Сонымен, мен ол жекеше түрде айтылады. Жалғыз бір адамға ғана байланысты болады. Біз көпше түрде, көп адамға байланысты болады. Және де, мен жіктеу есімдігінің жалғаулары ман, мін, бан, бін, пан, пін. Ал көпше түрде біз, біз, пыз, біз, біз, біз болады. Естеріңізде сақтаңыздар. Келесі, болымсыз мағынаның жасалуы. Іс-әрекеттің болғанын, болатынын, не болып жатқанын білдіретін етістіктің түрін біз болымды етістік дейміз. Мысалы, мен дәрігермін. Мен айтам, мен мұғаліммін деймін. Іс-әрекет қазір болып жатыр. Мен сөйлеп тұрмын. Ал егер, жоқ, мен дәрігер емеспін деп айтса, бұл етістіктің болымсыз мағынасы жасалып отыр. Енді келесі істің болмағанын, болмаса болмайтынын білдірсе, ол болымсыз етістік болады. Тура осындай түрде келесі сөздерді болымсыз мағынада жасауымыз қажет. Келесі сөз беріліп отыр. Айдана ханым, біз ғарышкеріміз. Енді осыны болымсыз мағынада қалай жасаймыз? Жоқ. Біз. Мен болмайды. Біз болады. Егер, я, біз. Дұрыс, міне, қараңыздар. Жоқ. Біз ғарышкер емеспіз. Мен ғарышкер емеспіз. Иә,
biz g'arishkar emasmiz. Yo'q, biz g'arishkar emasmiz. Ya. Mine, mana men dargermin bo'limdi turi. Yo'q, men dargir emasman. Bo'limsiz ma'noda jasalib o'tir. Kelesi. Tavsirmanı arqara jalgastıramız. Men oquşımın. Men oquşımın. Rasul Khan, Rasul Mirza, Rasul Mirza aytıngızçı qalay boladı bolumsuz tür. Men oquşımın. Joq, men oquşı emesmin. Emesmin, durus aytasız. Men oquşımın. Joq, men oquşı emesmin. Bolumsuz. Мағынаны жасадыңыз. Келесі. Біз ұшқышпыз. Біз ұшқыш емеспіз. Жоқ. Ал айта қойыңыз. Біз үй кетіп қалдық. Қазір. Жоқ, біз ұшқышпыз емеспіз. Біз ұшқышпыз. Жоқ, біз ұшқыш емеспіз. Тамаша, осы сөздерді жазып алыңыздар. Жоқ, біз ұшқыш емеспіз. Иә, біз ұшқыш емеспіз. Дұрыс айтасыз. Келесі. Досыңыздың пікірін теріске шығарыңыз. Мысалы, біз доспыз. Көпше мағынада айтылып отыр, иә? Осыны теріске шығаруыңыз керек. Жоқ, біз дос емеспіз. Жоқ, біз дос емеспіз. Ал келесі сөз беріліп отыр. Мен оқушымын. Жоқ. Иә, жекеше түрде. Жекеше түрде айтасыз. Жоқ. Мен оқушы емеспін болады. Емеспін. Жазып алыңыздар. Мен оқушымын. Жоқ, мен оқушы емеспін. Жазып алыңыздар. Жоқ, мен оқушы емеспін. Я, тамаша, жақсы. Келесі сөзге назар аударыңыздар. Айнұр ханым, келесі сөзді оқыңызшы. Айнұр ханым. Бірінші, мына экранда берілген сөзді оқисыз. Мен құрылысшымын. Жарайды. Жақсы. Жоқ, мен құрылысшы емеспін болады. Жақсы. Жазып алыңыздар. Келесі сөзді Парвиз Мырза, оқыңызшы келесі сөзді. Келесі сөзді Парвиз Мырза, оқыңызшы. Жақсы, Айнаш ханым. Біз күзетшіміз. Иә, енді осы пікірді теріске шығарыңызшы. Жоқ. Біз күзетші емеспіз. Бұл жерде көпше мағынада айтылып отыр. Біз күзетшіміз. Жоқ, біз күзетші емеспіз. Біз күзетші емеспіз. Иә. Күзетші емеспіз. Күзетші емеспіз. Емеспіз. Келесі. Біз доспыз.
Жоқ, біз дос емеспіз. Иә. Жазып алыңыздар. Бауыржан, неше қалды этот слайд? Да, я люблю. На русский будет перевод или нет? На русском? Да, и можно будет попросить, пожалуйста, не перепугать их и не говорить слишком много, потому что очень сильно мешает. Спасибо. Но мы должны повторять. А здесь написано: отрицайте мнение друга. Келесі. Осы тапсырманы ары қарай жалғастырамыз. Біз есепшіміз. Камила ханым, қалай болады? Жоқ, біз есепші емеспіз. Жақсы. Жақсы. Біз дәрігерміз. Жоқ, біз дәрігер емеспіз. Тек қана жауап берген жағдайда ғана микрофондарыңызды қосыңыздаршы. Тек қана жауап беретін кезде ғана микрофондарыңызды қосыңыздар. Жақсы. Келесі. Парвиз мырза. Келесі тапсырма. Біз ғарышкерміз. Жоқ, біз ғарышкер емеспіз. Жақсы. Жазып алыңыздар. Біз ғарышкерміз. Келесі тапсырма. Тиісті қосымшаларды жалғап жазуымыз қажет. Мен оқушымын. Мен жалғау жалғанады. Жекеше түрде айтылып отыр. Біз дәрігерміз. Көпше түрде. Біз ғарышкерміз. Және мен әншімін. Жақсы, жазып алыңыздар. Келесі тапсырма. Кестені толтыруымыз керек. Кестеде мен жіктеу есімдігі, жекеше түрдегі жіктеу есімдігі және көпше түрдегі жіктеу есімдігі беріліп отыр. Сонымен бірге қосымшалар беріліп отыр. Қай қосымша, қай жіктеу есімдігіне жатады? Мыз. Қай бағанға қоямыз? Бірінші ма, екінші ма? Көпше түрде ма, әлде жекеше түрде айтылып отыр ма? Екінші. Көпше. Мен. Мен. Бірінші. Пын. Бірінші. Біз. Қосымшасы. Екінші. Бын. Бірінші. Және пыз. Екінші. Кестеге көпше түрде айтылады. Көпше түрде жалғанады. Жазып алыңыздар. Thank you.
Келесі тапсырма. Сөздерді мен және біз сөздермен байланыстырыңыз дейді. Соедините слова с местоимениями мен және біз. Айдана ханым. Балықшымын. Мен қалай болады? Мен балықшымын. Жекеше түрде және көпше түрде айтамыз. Көпше түрде қалай болады? Біз балықшымыз. Біз балықшымыз. Тура осындай келесі сөзбен. Расул Мырза, келесі сөз, әнші сөзі. Мен әншімін. Және көпше түрде айтамыз. Біз әншіміз. Жақсы. Келесі сөз, құрылысшы сөзі. Айнаш ханым. Мен құрылысшымын. Және? Біз құрылысшымыз. Біз құрылысшымыз, дұрыс. Келесі. Айнұр ханым, жүргізуші сөзі. Мен жүргізушімін. Біз? Тек қана Айнұр ханым жауап берсінші. Біз жүргізушіміз. Жақсы. Келесі. Гүлназ ханым, шахтер сөзі. Мен шахтермін. Көпше түрде біз шахтермыз. Жақсы, тамаша. Бүгін біз сіздермен жіктеу есімдігін өттік. Сонымен бірге жіктеу есімдігінің қосымшаларымен таныстық. Сіздер осы бүгінгі сабақта берілген жіктеу есімдіктерін жаттап алып, бірнеше сөзге қосымшаларын жалғап үйреніңіздер. Әлеуметтік желідегі парақшаларымызға тіркеліп, Зерделі ақыл-ой дамыту орталығының мұғалімдерінің сабақтарын тамашалауларыңызға болады. Ал мен сіздермен қоштасамын. Келесі сабақта кездескенше, хош, сау болыңыздар.